Өзгеде жаңалықтар жөнінде. Быйыл Қарағандыда Uvert Kazakhstan ақпараттық іздеу желісінің сервистік жүйесі ашылмақ. Жоба авторлары жүйені еліміздегі тұтынушыларға тиімді, әрі Yandex, Google сияқты ақпараттық сервистерінен де сапалы қылуды көздейді. Uvert Kazakhstan ғаламтордан ақпараттық іздеу желілік сервистік жүйесі 2014 жылдан жобасын патенттеуге ұсынғанымен ресейлік арнайы мекемелердің тексеруіне өтіп, былтыр ғана еліміздің әділет министрлігіне тіркелген. Мамандардың айтуынша, кейбір ақпараттық желілік сервистік құралдар жалған немесе уақыт өткен деректерді салып халық шатастырады. Ал аталмыш компания сұранысқа орай бәсекелестікті арттыру мақсатында тұтынушыларды толық нақты мәліметтермен қамтамасыз етпек. Жылына қазақстандық мекемелердің 50 миллион доллар көлемінде қаржысы шетелдік ақпараттық іздеу сервистік желілеріне кетеді екен. Her bir paydalanışı, jalpı bükül tüsken paydadan, osu Uvert sistemasının tüsken paydadan, her bir paydalanışı, tirkelgen paydalanışı bonus retinde kaytarılıp oturadı. Bizim endi расчеттарımız boyunca, abden bärin iske koskandan keyin 500 tengeden 4,5-5000 tengeye deyin kaytarıp beru mümkündigi bolat. Шетелдік компаниялар демеушілік көрсетуге қылас танытқанмен отандық кәсіпкерлер ғаламтордың пайдасын түсіне қоймайды. Ал шетелдік азаматтар демеуші болса, онда Uvert сол мемлекеттің меншігі болып кетеді. Сондықтан да отандық кәсіпкерлерден үлкен үміт күтуде. Бұған дейін жобаны жасауға 20 миллион теңге жұмсалған. Енді бастапқы іске қосуға 30 миллиондай, ал толық жүзеге асыру үшін 9 миллион теңге қаржы қажет екен. Өзге бизнесмендер инвестиция салмаған күннің көзінде биыл жұмысымызды бастап кетуге тырысамыз дейді жоба жетекшілері. Сейчас в данное время да в бета версии уже сосканировано. Қазіргі таңда қазнеттің 90% Uvert-ке көшірілген. Бүгінде Uvert жұмыс атқаруға даяр десе де болады. Дегенмен бар жұмыс толық дайын болмағандықтан әрі отандық инвесторлар инвестиция құяды деген үмітіміз де зор. Себебі жұмысты бастағанмен жарнамаға көп қаражат керек. Жоба авторлары Ринат Хисамов, Яков Александр, Константин Злобенко. Бүгінде кез келген компаниямен әріптестік орнатуға дайын отырған мекеме, ол демеушілермен түскен пайданы бөлісуге де дайын екен. Әзірге Uvert ақпараттық сервистік жүйесіне қазақстандық сайттар тіркелген. Келешекте шетелдік ақпарат құралдарын қосып, әлемнің кез келген нүктесінен мәлімет алуға жағдай жасалады. Сондай-ақ жұмысты қазақ және орыс тілдерінде бастап, алдағы уақытта ағылшын және басқа тілдерде де ақпарат берілмек. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.